Махаббат пен ғашықтық тақырыбындағы өлеңдер харам деген Наиб имамның желде қызу талқыланған пікіріне қатысты Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы жауап берді. Мүфтият өкілдері адамды азғындыққа, әдепсіз іске үндейтін әндерді тыңдау шариғатқа қайшы деді. Қоңыр ата мешітінің Наиб имамы Нұрсұлтан Қасымовтың өзі де әңгіменің ауаны қысқартылып, желіге жүктелгендіктен ел ішінде түсініспеушілік туындады деп отыр. Ол айтар түпкі ойым басқа еді деген уәж айтты. Мәселенің мән-жайын әріптесім Мақсат Жақсыбайұлы тарқатады. Кез келген адам баласының нәпсін қозғайтын, адам баласының дене мүшелерін тұрған жерінде қимылдатқызатын және Аллаһ Тағаланың зікірінен тосатын ешқандай мән-мағынасы жоқ. Өмірдің рахатына, махаббатқа, ғашықтыққа, зынаға шарлайтын кез келген музыка түбегейлі харам. Бұл Сарыағаш ауданындағы Қоңыр ата мешітінің Наиб имамы Нұрсұлтан Қасымовтың былтыр сабақ өту барысындағы сұрақ-жауап кезінде жарияланған пікірі. Ол өз сөзінде қосымша ата-ана туралы, отан, мемлекет тақырыбындағы жалпы патриоттық сезімді оятатын әндер не харамға, не халалға жатпайды деген болатын. Оның орнына барабанды даңғырлата отырып орындалатын нәшиттер, яғни діни өлеңдер, дастандар және Аллаға құлшылық етуді насихаттайтын әуендерді тыңдау халал деп айтқан. Нұрсұлтан Қасымов бәз біреулер айтқан сөздерімді түсініксіз де қысқартып әлдебіреулер желіге жүктеп жіберді дейді. Жауаптың мәні мен мағынасы басқаша болатын деп отыр. Бірақ қазір жастар арасында көп айтылып жүрген былапыт сөзі көп, жын ойнақ әндерді харам деп айтқаны хақ екенін жеткізді. Кез келген Аллаһ Тағаланың шариғатынан ұзақтататын, Алладан ұзақтататын, адамды азғындыққа алып баратын жын ойнақ музыкалардың дұрыс емес іс екендігінде ешкімнің несі жоқ, күмәні жоқ. Наиб имамның сөзін Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы да қолдап отыр. Музыкалық аспаптар мен одан шығатын әуендер харам емес, бірақ адамды азғындыққа үндейтін әндерді орындаудан да, оны тыңдаудан да аулақ болу керек дейді. Қазіргі таңда ән айту, музыкалық аспаптар жайлы сұрақтар көп. Музыканы ашық харам деп келген хабарлар сахих емес, ал ол жайында келген сахих хадистерде ашық харам деп айтылмаған. Дінді насихаттау халықты отан сүйгіштікке, имандылыққа, бірлік пен адамгершілікке шақыру мағынасында айтылған әнге рұқсат. Ал адамға жаман ой тастайтын, арақ пен әдепсіз іске үндейтін ән айтуға шариғатымыз тыйым салған. Адамды пасықтыққа, жаманшылыққа, азғындыққа, шахуатты оятатын тағы да сол сияқты шариғатымызда тыйым салынған амал алдарға итермелесе, оған рұқсат жоқ. Арасында бүгінгі әндердің де естісі бар, есері бары анық. Музыкасы көңілді көтеріп, көпшілікті биге тартатын, немесе керісінше жүрек мұңын тербетіп, махаббат пен сезімді жырлаған әуендер жетерлік. Ғашықтық лирикасы атам заманнан айтылып келеді және айтыла да беретіні айқын. Дегенмен тыңдаған құлақтан ұялатын есер әндерде кең тарап жатқан жасырын емес. Сондықтан жаман ой тастайтын дүниелерден бойды алыс ұстаған жөн деп кеңес береді мүфтият өкілдері. Мақсат Жақсыбайұлы, Информбюро, Түркістан облысы.